Видеоны көріп отырған көрермендерге сәлем жолдаймын. Бүгін сіздермен осындай жуынатын бөлмеге арналған аксессуарлар жиынтығын жасайтын боламыз. Осындай керемет наборды жасауға бар жоғы менде 15 минут уақыт жұмсалды. Егер сіздерге қалай жасау жоқ қызықты болса, видеоның соңына дейін қараңыздар. Алдымен формасын дайындаймыз. Осы сұйық сабыннан босаған дозатор және де сабын салғыштың ыдысы, осындай одноразовый стакандар қажет болады. Оларды бір-біріне кигізіп, үшеуінің де формасын жасап аламыз. Екінші жұмыс, біз гипсті сумен араластырып, массамызды дайындаймыз. Мен осында көк түсті колерді қолдандым, ал сіздер өздеріңізге ұнаған түсті қолдана өлсеңіздер болады. Суды қажетті мөлшерде құйып, жақсылап араластырып, массамызды дайындаймыз. Консистенциясы міне осындай болу керек. Енді сұйық массамызға осылай бояуды аз ғана мөлшерде тамызып, және де оны ағаш таяқшамен немесе осындай жіңішке бір затпен осылай жай ғана араластырып, ыдыстарымызға құямыз. Бұл жерде ескеретін жайт, гипс сумен араласқан соң өте тез қатады, сондықтан тез тез жұмыс жасау қажет. Сондықтан мен әрқайсына жеке-жеке массаны дайындадым. Мінекей сабын салғыш пен сұйық сабын құятын ыдысымызды дайындадық. Енді үшінші тіс щеткаларын салатын ыдысты дайындаймыз. Мінекей барлығын құйып болдық, енді кепкенін күтеміз. Шамамен мен жарты сағатқа қалдырдым. Бетон және гипспен жұмыс жасайтын кезде осындай барынша пластик ыдыстарды қолданған жөн. Неге? Өйткені гипспен бетон пластиктен оңай ажырайды. Міне, көріп тұрсыздар ма? Мен оңай ажыратып алып жатырмын. А егер темір ыдыс болатын болса, немесе жаңағыдай фарфоровый ыдыстар болатын болса, ол жабысып қалады екеуі бірге. Ажырата алмай қаласыздар, сондықтан барынша пластик ыдыстарды, пластмасс ыдыстарды қолдануға тырысыңыздар. Пластмасс ыдыстың өзінің арнайы түрі бар қолданатын. Міне, мысалы, мына мен ұстап тұрған сабын салғыш өте қатты. Бұл негізі формаға өте ыңғайсыз болып келеді. Себебі қараңыз, мен бұны ажыратуға өте көп күш жұмсадым, уақыт жұмсадым. Сондықтан менің қателігімді қайталамай, жұмсақ барынша форма таңдаған кезде оны кейін формасынан ажыратып аласыздар ма, соған көз жеткізе отырып таңдағандарыңыз дұрыс. Міне, көріп отырғандарыңыздай, өте аз уақыттың ішінде осындай керемет
жиынтықты жасадық сіздермен бірге өте оңай. Кез келгеніміздің егер шындап кірсе қолымыздан келеді. Міне қараңыздар, қандай әдемі, иә? Өз қолымен жасадым десе, біреу сенбеуі мүмкін. Тура бір дүкеннен сатып алған сияқты. Өте әдемі. Өте оригинальны көрінеді. Жасап көруге кеңес беремін. Ешқандай қымбат дүние, қымбат ақшаның қажет жоқ. Бар болған гипс және де формалар болса болғаны. Мінекі достар, үйімізге осылай әдемі наурларды жасап, үйімізді сәндеуге болады. Немесе жақындарыңызға да сыйласаңыздар, олар да қуанып қалады. Мінекі достар, менің видеом осымен тамам. Сіздерге пайдалы ой тастасам өте қуаныштымын. Және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, лайк басыңыздар видеоларыма, және де өз пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз өте маған қажет. Осындай видеолар көп шықсын десеңіздер, лайктарыңызды аямаңыздар. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.